Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі тақырыбымыз ұлтымыздың салт дәстүрін білген жөн, зат есім. Бүгін сендер мәтіннен және сөздер жинақтарынан зат есімді табасыңдар, мәтін мазмұны бойынша сұрақтар құрастырасыңдар және сол сұрақтарға өз пікірлеріңді айтасыңдар. Берілген суреттерге сұрақ қойып көрейік. Кім? Дәрігер. Не? Ағаш. Кімдер? Балалар. Нелер? Күшіктер. Енді осыған байланысты біз бейне жазбаға назар аударайық. Біздің үйге қонаққа кімдер келеді? Бауыржан ағамыз бен Салтанат тәтеміз келеді. Ал, не аламыз? Әртүрлі заттар аламыз. Әртүрлі заттар емес қой бұл. Енді не? Бұл азық-түлік. Тағы не аламыз? Керек-жарақ заттарды аламыз. Мыналар көкөністер. Дана, мына заттарға қандай сұрақ қойылады? Мынау не? Мыналар нелер? Не, нелер, кім, кімдер деген сұрақтар қойылатын сөздер заттың атын білдіреді. Түсінікті ме? Түсінікті. Онда Бауыржан, Салтанат деген сөздер кім деген сұраққа жауап бере ме? Иә, олар адамның есімдері. Бауыржан ағам дәрігер, ал Салтанат тәтем кім? Салтанат тәтең мұғалім. Мұғалім, дәрігер, аға, тәте сөздері де заттың атын білдіретін сөздер ғой. Иә, адамға қатысты сөздерге кім, кімдер деген сұрақтар қойылады. Кім? Дәрігер. Кім? Салтанат. Кім? Бауыржан. Дұрыс. Ал заттар мен жануарларға қатысты сөздерге не, нелер деген сұрақтар қойылады. Не? Сүт. Не? Үй. Не? Күшік. Дана, тездетейік, қонақтар келеді. Кімдер? Қонақтар. Қайталайық. Заттың атын білдіретін сөздер. Заттың атын білдіретін сөздерге кім, кімдер, не, нелер деген сұрақтар қойылады. Мысалы, Салтанат, сүт, азық-түлік, сәбіз, дәрігер, балалар, жануар. Адамға қатысты сөздерге кім, кімдер деген сұрақтар қойылады. Кім? Бауыржан. Кім? Салтанат. Кім? Дәрігер. Кім? Мұғалім. Заттар мен жануарларға қатысты сөздерге не, нелер деген сұрақтар қойылады. Не? Сүт. Не? Үй. Не? Күшік. Енді зат есімнің ережесін құрастырып көрейік. Зат есім дегеніміз заттың атын білдіретін сөздер. Оларға кім, кімдер, не, нелер деген сұрақтар қойылады. Мысалы, адам, көгершін, жазушылар, құлындар. Енді осыған байланысты тапсырмалар орындайық. Бірінші тапсырмамыз мәтінмен жұмыс. Мәтініміздің тақырыбы ат қою. Нартай мен атасы көрші жігіттің үйіне келді. Оларды құрметтеп төрге шығарды. Осыдан кейін үй иесі Сәбиді алып келді. Сәбиге ат қою үлкен міндет, деп Нартайдың атасы Сәбиді ептеп қолына алды. Оның құлағына сенің атың Ержан деп 3 рет айқайлады. Сонан соң үй иесіне қарай бұрылып, енді Ержаныңды өз қолыңа алып, апарып бесігіне жатқыз деді. Басқа қонақтар Ержанның өмір жасы ұзақ болсын деп тілектерін айтып жатты. Енді осы мәтін мазмұны бойынша сұрақтар қой. Мәтіннен кім не сұрағына байланысты сөздерді табайық. Сендер мәтін мазмұны бойынша кім не сұрақтарына жауап беретін сөздерді дұрыс таптыңдар деп ойлаймын. Енді соны дұрыс жауабымен салыстырайық. Кім Нартай, кім атасы, кім көрші жігіт, кім үй иесі, кім сәби, не ат, кім Ержан, не үй, кімдер қонақтар. Жарайсыңдар. Енді дәптермен жұмыс жасайық. Өлеңді сауатты көшіріп жазайық. Осы өлеңнен кім не сұрағына жауап беретін сөздерді табайық. Сендер кім не сұрағына жауап беретін сөздерді дұрыс таптыңдар деп ойлаймын. Дұрыс жауабымен сәйкестендірейік. Кім қозым, кім апам, кім атам, не қозы. Бүгінгі тақырыпты қаншалықты меңгергендеріңді білу үшін кім жылдам тапсырмасын орындаңдар. Бұл жерде сендер берілген сөздерден кім, кімдер, не, нелер сұрақтарына жауап беретін сөздерді табасыңдар. Тапқан сұрақтарың 10 балдық жүйемен бағаланады. Осы тапсырманы WordWall платформасы арқылы орындап жіберіңдер. Оқу тапсырмасы. Оқулықтың 44-ші бетіндегі 9-шы жаттығу. Көп нүктенің орнына керекті сөзді қойып, өлеңді көшіріп жазыңдар. Бүгінгі сабақты сендер толық меңгерді деп ойлаймын. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.